Ya al Алматыдағы номер 49-шы жалпы білім беретін мектепте Республика күні қарсаңында алғаш рет оқушыларға арналған айтыскерлер үйірмесі ашылды. Оған 20 бала қатысады. Мақсат оқушылардың Қазақстан тарихын, қазақ тілі мен әдебиеті пәндеріне деген қызығушылығын оятып, айтыс өнерін кеңінен насихаттау. Үйірмеге қатысушылар теориялық білім алып қана қоймай, сахна тілі мен мәдениетін, айтыс түрлерін меңгеріп, суырып салмалық қабілеттерін шыңдайды. Бізде оқушыларымыздың мысалы қабілеті бар, дарынды оқушылар көп, сондықтан да біз келісіп сол енді үйірмені ашып отырмыз. Осы айтыс үйірмесі ашылып жатқаны мен білмеймін қуаныштым. Өйткені өзім домбыраға жақын болғаннан кішкене айтысқа да жақын. Соның арқасында қазір балалар айтыстан да айтыс ол негізі сөз қорлығын, сөз байлығын дамытатын өнер ғой, өнер түрі.